Шымкентте жылу бағасы 13.5%-ке қымбаттауы мүмкін. Себебі жылу энергия орталығы табиғи монополияларды реттеу департаментінен тариф саясатын қайта құруды сұрап отыр. Оған басты себеп биыл шикізат көзі саналатын газ бағасы 9.5%-ке нарықтанған. Сондай-ақ орталықты жөндеуге бағытталған жоба аясында инвестициялық шығындар 55 миллион теңгеге артқан. Кәсіпорындардағы жұмысшылардың орташа жалақысы 114 мың теңгені құрайды. Орталық қызметкерлерінің еңбекақысын жоғарылатуда осы тарифті өсіру арқылы шешілмек. Тамыз айының соңына дейін монополияға қарсы департамент ұсынысты зерделеп, тариф саясатына қатысты нақты қорытынды жасайды. Фактически у нас в этом году уже 7 месяцев почти прошло. Ол қазір біздің департаментте қаралып жатыр. Кеше ғана біз өңірлік комиссия мамандарын шақырып талқыладық. Бұл жерде тариф бір жылдық болып белгіленеді. Бірақ өздеріңізде білесіздер, жылдың 7 айы өтіп кетті. Тарифті екі есе көтеруді сұрап жатқаны сондықтан болар.